Бишри Хафи ірі әулиелердің бірі. Жас кезеді. Күнәдан бас алмайтын. Күн сайын небір жиіркенішті қылықтардың бірінен соң бірі қайталанатын. Бір күні тағы да арақ ішіп ұйықтап қалған жерінен әрең дегенде тұрып, кешкісін тәлтіректей басып үйіне бет алды. Басы әңкі-тәңкі. Бір уақытта жол шетіндегі шалшықта ағараңдап жатқан бір нәрсеге көзі түсті. Анықтап тұрып ұзақ қарады. Қағаз секілді. Барып алды. Шалшықта жатып кірлеген қағазда «Бисмиллах» деген жазу бар екен. Бірден есін жиып ала қойды. Бұндай қасиетті жазудың аяқ асты болып шалшық суда жатқан несі деп ойлады. Алла тағаланың атын аяқпен басып кеткендер оңбас, деді өз-өзіне. Сөйтті де қағазды сүртіп, тазалап, сүйіп алды. Тіпті қағазға жақсы әтір сеуіп, үйіне апарып, ең бір көрнекті жерге іліп қойды. Сол түні маңайындағы әулие кісілердің біреуі таңғажайып түс көрді. Түсінде бар да Бишриге айт. Менің атымды балшықтан қалай тазаласа, мен де оны дәл солай бүгін бар күнәсінен тазаладым. Менің атымды қалай жоғары қойса, мен де оны жоғарылаттым. Атыма қалай әтір сеуіп хош иіс берсе, мен де оның көңілін хош қылдым. Абыройыммен ант етейін, Бишірдің атын екі дүниеде де таза әрі ардақты етемін деген дауыс естіледі. Бұл түс қатарынан 3 рет қайталанды. Түс көрген кісі таң атысымен Бишри Хафиді іздеп, сыраханалардың бірінен тапты. Маңызды бір хабар бар екенін айтып, сыртқа шақырды. Бишір шыққан бойда: «Жаңалығың кім жайында?» деп сұрады. Әлгі кісі: «Саған Алла тағаладан жаңалығым бар», деді. Бұны естігенде Бишір жылай бастады. Сөйтті де: «Маған ашуланып жатыр ма екен? Қатты азаптаймын деді ме?» деп сұрады мұңайып. Түсті соңына дейін тыңдап болған соң жолдастарына қарап: «Ей достарым, мені енді бұл жерден көре алмайсыңдар», деді. Келген әулие кісінің қасында тұрып тәубаға келді. Дәл сол мезет жалаң аяқ тұрғандықтан, бұдан былайғы уақытта аяғына аяқ киім ілмеді. Себебін сұрағандарға: «Тәубама келіп өз-өзіме уәде берген кезімде жалаң аяқ болатынмын. Сол тәубамды еске алып тұрсын деп аяқ киім кимедім» деп жауап беретін. Аяқ киімсіз жүретіндіктен жұрт оны Хафи, яғни жалаң аяқ деп атап кеткен еді. Иә, немен қарайсаң сонымен ағар деп халқымыз да тегін айтпаған.